Әлемдік брендке айналған Triple G, яғни отандасымыз Геннадий Головкин бала кезінде еңбексүйгіш дегеннен қайтпайтын бірбеткей болған. Басында бауыры Максим екеуі түрлі спорт секцияларының басын бір шалып, әсіресе футбол мен баскетболды құмартып ойнады. Кейіннен Гена қатарластармен бірге бокс үйірмесіне келіп, сол кездегі жаттықтырушы Виктор Дмитриевтің көзіне түседі. Осыдан соң талантты спортшы сындарлы сәттерде сенімін жоғалтпай, жеңістен жеңіске жетті. Майқұдықтағы тозығы жеткен рингтен атақты Madison Square Garden сарайына дейін көтеріліп, әлемдік бокс аренасының триумфына шықты. Головкин бозбалалық шақта ұқыпты жүргенді, әдемі кейінгенді ұнатты. Сол үшін достары оны «Сәнхой Гена» деп атады. Сол кездегі қатарластарының айтуынша, қазіргі боксшы бұрын гитарада да шебер ойнағанын алға тартады. Осы арқылы кез келген отырыстың сәні болған. Головкин өмірде де, рингте де салмақтылығымен, байсалдылығымен ерекшеленеді. Жеті рет өлшеп, бір рет кесетін қасиеті талай рет жеңіс тұғырынан көрінуге ықпал етті. Жас кезінде де көшеде кикілжін бола қалса, сабырлық танытып, кесірі тиетін әрекеттерден бойын аулақ ұстады. Айналасындағылар да Генаның осы бір қасиетін ұнатты. Triple G бүгінге дейін 38 кездесу өткізді. Оның 37-сінде жеңіске жетіп, 33 жекпе-жекті нокаутпен аяқтады. Тек бір теңесе былтыр мексикалық Сауль Канело Альвареспен өткен кездесуде тіркелді. Әлемдік бокста біраз дау тудырған, тіпті ең беделді Зеринг журналы 2017 жылдың басты жаңалығы атаған осы бір жекпе-жек ақыры жеңімпазды жақын арада анықтай алмайтындай. 5 мамырға жоспарланған реванш Сауль Альварестің төңірегіндегі допинг дауына байланысты өтпейтін болды. Сары баланың промоутерлері зиянды препарат мерзімі өтіп кеткен еттен келуі мүмкін деген мәлімдеме жасады. Бүгін 36 жасқа толған Геннадий Головкиннің промоутерлері енді жаңа қарсыласы деп әлек. Ал Triple G қайтсем де 5 мамырда бір кездесу өткізсем деп тас түйіндайын отыр. Қазірдің өзінде оған жеңілістің дәмін сездірсем деген боксшылар қатары да аз емес. Олардың арасында Джемрал Чарло, Деметриус Андраде, украиналық Сергей Деревянченко, Гэри О'Салливан және бразилиялық Ямагучи Фалькао да бар. Қарсыласты анықтау үшін қазір Головкиннің промоутерлік компаниясы қызу жұмыс істеп жатыр.